Және тағы бір ақпар, Қарағанды облысының Приозерск қаласында ишчиликтер байқауы өтті. Оған республиканың әр өңірінен келген 23 кинолог иттерді қатыстырды. Байқау шарты бойынша оларға 3 түрлі міндет жүктелді. Яғни әр жануар жер сілкінісі болған жағдайда құрылыс үйіндісі астында қалып қойған адамдарды тауып құтқаруы тиіс. Сондай-ақ боран немесе тұман кезінде орман ішінде адасқан жанға жәрдем беру қажет. Байқаудың қорытындысында үздік көрсеткішке ие болғандары арнайы сертификатқа ие болды. Основная награда для любого кинолога также. Басына қауіп-қатер төнген адамды құтқарып, аман алып қалу кез келген кинолог үшін ең үлкен мәртебе. Ондай жандар ортамызда аз емес. Олармен біз әлі күнге дейін араласып тұрамыз. Мерекелерде кездесеміз. Алғыстарын үнемі айтып жүреді. Біз үшін одан асқан сыйлық жоқ.